білім және ғылым министрлігінде тіл программасы 3 жылға арналған іс-шаралар жоспарына сәйкес орындалуда. Аталған іс-шарада министрлік 1 индикаторға және 6 тармаққа жауапты. Ең бірінші, программада мемлекеттік тілді B1 деңгейінде меңгерген мектеп түлектердің үлесін 2018 жылы 90% арттыру көзделген. Министерліктің арнайы бұйрығына сәйкес 11 сынып оқушылары мемлекеттік бітіру емтихандардың тапсыру кезінде міндетті түрде ана тілі және әдебиеттен жазбаша емтихан орыс, өзбек, ұйғыр және тәжік тілдерінде оқитын мектептерде қазақ тілінен тестілеу тапсырады. Қазақ тілі бойынша 4 деген баға тілді білудің B1 деңгейіне, ал 5 деген баға ол B2 деңгейіне сәйкес келеді. 2018 жылы бойынша мектеп бітірушілердің 45 мың астамы 4 және 5 деген баға алып, ол 90%-ды құрады. Индикатор орындалды. Енді тармақтар бойынша жоғарғы оқу орындарына мемлекеттік білім беру тапсырысы аясында қазақ тілі педагогтарына осы оқу жылына қазақ тілі мен әдебиеті мамандығына 596 орынға мемлекеттік тапсырыс берілді. Оның ішінде бакалавриатта 405, магистратурада 180, докторантурада 2, алдыңғы 2 жылмен салыстырғанда 25%-ке өсіп отыр. Қазтест программасы бойынша бақылау системасын енгізуге қатысты. Жыл сайын қазтест системасы бойынша тестілеуден орталық және жергілікті атқарушы органдар, мемлекеттік мекемелер және ұлттық компаниялардың қызметкерлері болашақ халықаралық программасы стипендиясына үміткерлер, Назарбаев зияткерлік мектептері ұйымының қызметкерлері мен ұстаздары өтуде. 2018 жылғы қаңтар мен қазан аралығында қазтест жүйесі бойынша 52 мыңнан астам жаңағын айтылды, тестілеуден өтіп, жақсы нәтижелер көрсетті. Енді келесі жылы осы қазтест орталығы Шайхметов институтына болса, біз қарсы емеспіз. Халықаралық стандарт негізінде балабақша, мектеп, колледж, жоғарғы оқу орны мемлекеттік тілді үздіксіз оқыту системасын енгізу бойынша қазақ тілінен басқа тілде оқитын мектептерде қазақ тілі мен әдебиеті интеграцияланған пән ретінде оқытылады. Осы пәннің мақсаты оқушылардың тіл ережелерін сақтап, дұрыс қолдана білуге, еркін сөйлесуге және сауатты жазуға үйрету. Сонымен қатар қазақ тілі мен әдебиеті пәні бойынша оқушылар біліміне қойылатын талаптарда еуропалық шет тілінің меңгерудің жалпы компетенциясының стандарты негізге алынған. Білім беру мазмұн жаңарту аясында қазақ тілінен басқа тілде оқитын мектептерде қазақ тілінде оқудың лексикалық, грамматикалық минимумы әзірленді. Әрбір енді сыныпқа лексикалық, грамматикалық минимумдер саны бекітілді. Қазіргі кезде әрбір сыныпқа арналған қазақ тілі мен әдебиеті оқулықтарда осы минимумдерді қолданып жазылуда. Қазақ тілінде оқытатын мектептерде қазақ тілі және қазақ әдебиеті пәндері жеке пән ретінде оқытылады, оны сақтап отырмыз. Қазақ тілі пән бойынша жаңартылған мазмұндағы оқу программасы 4 бағытқа, яғни тыңдау, айту, оқу және жазуға бөлінген. Жоғарғы білім беру стандартына сәйкес барлық жоғарғы оқу орындарында қазақ тілі оқытылады және оған бөлінген академикалық сағаттың саны 300 немесе 10 кредит. Оны да сақтап отырмыз. Сонымен қатар жоғарғы оқу орындарына кәсіби қазақ тілі пәні бакалавриаттың барлық мамандықтары бойынша білім алатын 3-ші курс студенттеріне оқытылады. 3 тілде білім беретін мектептер үшін жаратылыстану математика пәндерінің оқушылардың даярлау бойынша осы оқу жылына жаратылыстану математика бағыты бойынша педагог кадрлар дайындауға 1000 орынға мемлекеттік тапсырыс бөлінді. Оның ішінде физика, информатика, химия, биология өткен жылмен салыстырғанда 30%-ке өсіп отыр. 3 тілде қазақ, орыс және ағылшын тілдерін оқытудың бірыңғай тілдік стандарттары әзірленді. Онда 3 тілде оқытудың басты қағидалары мен тәсілдері анықталған.
осы тілдік стандарт мектеп мұғалімдеріне, колледж пен жоғарғы орындарына, педагогтарына үш тілде оқыту саласындағы барлық мамандарға қолдану үшін ұсынылды. Жалпы жұмыстарымыздың басты мақсаты мектеп, колледж, жоғарғы оқу орындарының бітірушілердің 100% қазақ тілінде еркін меңгеру. Программа аясында жұмыстар жалғасатын болады. Рахмет.